Түлкі, қоян және әтеш. Орманда түлкі мен қоян өмір сүріпті. Түлкінің үйшігі мұздан, ал қоянның үйшігі ағаштан болыпты. Көктем келіп, күн жылғанда түлкінің үйшігі әрине бірден еріп кетті. Жаураған түлкі қоянға келеді. Қоян, мені үйіңе кіргізші, жылыны алайын. Жылпос түлкі осылай алдап-сулап, аңқау қоянның үйшігіне кіріп алып, ақыры оны үйінен қуып шығады. Қоян жылап келе жатып, иттерге кезігеді. Қоян, не болды саған? Соншалықты қамығып кетіпсің ғой. Қалай жыламайым? Түлкінің мұз үйі еріп кетіп, менің жылы ағаш үйімді тартып алды. Енді міне, баспанасыз тентіреп жүргенім. Жылама, қоян, біз ол қаңғыбасты қазір-ақ қуып шығамыз. Иттер жиналып, қоянның үйіне келеді. Аф. Әй түлкі, шық кәне, босат қоянның баспанасын. Аха, шықсам шығайын. Бірақ мен далаға шықсам, сендерге жақсы болмайды ғой. Барлығыңды пыт-шыт қыламын, деді түлкі қорқытып. Иттердің үрейі ұшып кетті. Бас аманда қашып құтылуды ойлап тайып тұрды. Үйі жоқтың күйі жоқ деген қоян қаңғи шаршап, тағы да жылай бастады. Алдынан аю шығады. Қоян-ау, не болды? Сонша неге жылайсың? Жыламағанда қайтемін. Түлкінің мұз үйі еріп кетіп, менің жылы ағаш үйімді тартып алды. Жылама, мен оны қуып шығамын. Жоқ, қуып шыға алмайсың, иттер де қуып шыға алмады. Көресің, қуып шығамын. Аю үйшіктің алдына келіп, түлкі, шық, босат қоянның үйін, деп ақырады. Түлкі болса пешінен, шықпаймын, шықсам саған жаман болады, быт-шытыңды шығарамын, деп қорқытты. Аюдың үрейі ұшып кетті. Бас аманда қашып құтылуды ойлады. Амалы құрған қоян тағы да жылай бастады. Қараса жанынан алтын айдарлы әтеш өтіп барады. Қолында күмістей жарқыраған жалғысы бар. Қоян, неге жылап отырсың? Деп сұрады. Жыламай қайтемін. Түлкінің мұзы еріп кетіп, менің жылы ағаш үйімді тартып алды. Жылама, мен оны қазір қуып шығамын. Жоқ, қуып шыға алмайсың. Иттер қуды, қуа алмады. Аю да қуды, қуа алмады. Сен де қуа алмайсың. Жүр, көресің, қуамын. Екеуі үйшік жанына келді. Әтеш қатты дауыстап өлең айта бастады. Шөп шабамын, түлкіні іздеп табамын. Қоянның үйінен шықпаса, оны да шалғынша шабамын. Түлкі қорқып кетіп, қазір шығамын, киініп жатырмын дейді. Шөп шабамын, түлкіні іздеп табамын. Қоян үйінен шықпаса да, оны шалғынша шабамын. Деп әтеш қайта әндете бастайды. Түлкі сасқалақтап, қазір тонымды киіп жатырмын дейді. Әтеш ән 3-ші рет қайталай бастағанда, түлкінің зәресі ұшып кетеді. Аман сауынды зыта жөнеледі. Сөйтіп қоян ержүрек әтештің көмегімен қайтадан өз үйінде тұра бастайды.